шахматтан тағы бір әлем чемпионы шықты. 8-ші сынып оқушысы Меруерт Камалиденова Үндістанда өткен жаһандық жарыста 14 жасқа дейінгі қыздар арасында алтын медаль алды. Жаңа чемпионның Ақжолтай жаңалығын айту үшін бүгін арнайы брифинг ұйымдастырылды. Елордалық оқушы 11 партия ойнап, қарсылас шақ келтірмеген. 65 мемлекет қатысқан әлем чемпионатына 9 спорт шаттаныпты. Олардың арасында қызылордалық Назерке Нұрғали қоржынымызға күміс медаль салды. Командалық қорытынды есеп бойынша Қазақстан құрамасы 3-ші орын алды. 14 жасында әлемді мойындатқан чемпион Меруерт Камалиденова бұған дейін 2 түркін Азия чемпионы атанған. Ендігі мақсаты халықаралық гроссмейстер атағын алу. Қазір мен енді шахматты ойнауды жалғастырам. Мүмкін өскеннен кейін басқа мамандыққа көшем. Математика, физика, химия жағынан өте мықты болам.